Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы мәтінді лингвистикалық тұрғыдан талдау. Жоспар. Мәтінді лингвистикалық тұрғыдан талдаудың теориялық негіздері. Мәтінді лингвистикалық тұрғыдан талдаудың әдіс тәсілдері. Стилистикалық эксперимент әдісі. Семантика-стилистикалық әдіс. Салғастыру-стилистикалық әдіс. Сандық талдау әдісі. Көркем мәтін лингвистиканың зерттеу нысанын құрайды. Көркем мәтінді лингвистикалық тұрғыдан талдау бірнеше міндеттерді шешуге алып келеді. Көркем шығарманы ой мен сезім арқылы қабылдауға, әдеби туындының идеялық көркемдік болмысын терең түсінуге. Мәтінді талдаудың негізгі аспектілері. Лингвистикалық түсіндірме қазіргі қазақ әдеби тілін, қазіргі әдеби нормамен шендестіру тұрғысында тілдік бірліктердің функциялық стильдік және стилистикалық бояуын қарастыру, семантикалау ұғымы, көмескілеу сөздерді, сол сияқты идеялық теориялық жүктемесі, ауырлау сөздерді түсіндіру, сөздердің лексика-фразеологиялық деңгейін түсіндіру. Бұл мағынада сөйлем мәтіннің бейнелігі мен тілдің эстетикалық тұрғысынан статикалы, шартты болып келуін көрсетеді. Мәтінді талдаудың негізгі деңгейлері – бейнелік тілдік, сөздің бейнелеу құралдары, құрылымдық, композициялық, идеялық, тақырыптық. Мәтінді лингвистикалық талдаудың негізгі принциптері – историзм принципі, шығарма жазылған тілдік дәуірді ескеру, шығарманың формасы мен мазмұнының өзара байланысын ескеру принципі, мәтінді талдауға деңгейлік принцип, мәтіндегі тілдік жүйенің таңбалық деңгейлерін зерттеу дегеніміз, жалпы мен жекені үйлестіру принципі, мәтіндегі жалпы тілділік, жалпы стильдік, жалпы жанрлық пен жеке авторлықтың өзара әрекеттестігін ескеру. Мәтінді лингвистикалық талдаудың әдістері мен амалдары. Біріншісі – стилистикалық эксперимент әдісі. Синонимдерді іріктеу, мәтінді қысқарту мен кеңейту, мәтіндегі сөйлемдердің орнын алмастыру, сөйлемде компрессия қолдану. Сөйлемде компрессия қолдану дегеніміз бағыныңқы сөйлемді көсемшелік және есемшелік амалдармен алмастыру, детерминанттармен сөйлемнің басында мезгіл және мекен пысықтауыштарын алмастыру, мәтіндегі жай және құрмалы сөйлемдердің ара қатынасын гипотаксисті паратаксиске және керісінше өзгерту. Екінші әдіс түрі семантика-стилистикалық әдіс. Тілдік ережелердің ауытқуы, мағынаның заттық және коннотативтік элементтерін үйлестіру, нақты мәтіндегі дара, көп мәнділік, сөйлеуді бірнеше мәрте қайталау есебінен мағыналық элементтерді арттыру. Үшінші әдіс салғастыру-стилистикалық әдіс. Бір типті мазмұндағы мәтіндердің тілдік безендірілуіндегі ұқсастық пен айырмашылықты табуға көмектеседі. Түп нұсқа мен аударма мәтіндерін салыстырғанда қолданылады. Авторлық варианттарды салыстыру әдісі деп аталатын алғашқы және түпкі варианттарын салыстырғанда да қолданылуы мүмкін. Төртінші әдіс сандық талдау әдісі. Сандық заңдылықтарды, сын есімнің үстеудің және тағы басқа сөз таптарының санын тауып, мәтіннің тілдік құралдарының сапалық айырмашылығын табуға көмектесетін ықтималды статистикалық әдіс. Сонымен көркем мәтінді түсіну үшін шығарманың тақырып мазмұнын, идеялық көркемдік ой түйінін қарастырып, мәтіннің тілі талданады.